Шымкентте кезекті жол көлік оқиғасы тіркелді. Түнгі 2-лер шамасында Тәукеген даңғылы облыстық прокуратура жанында Opel Vectra маркалы автокөлігі мен DeUnexia көліктері соқтығысты. Оқиға куәгерлерінің айтуынша, екі көлік бір бағытта жүріп отырған. Тәшенов көшесінен Аймауытов көшесіне қарай. Кенет Opel 2-ші жолақтан бұрыла бастаған, сол жақта келе жатқан Nexia-ға жол бермей, осы уақытта соқтығыс болған екен. Екі көлікке де едәуір материалдық шығын келтірілген. Nexia жүргізушісі зардап шекті. Оны жедел медициналық қызметкерлері оқиға орнынан алып кетті. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтау үстінде. Алдағы уақытта бұл іс сотқа беріледі. Сонда қай жүргізушінің сақтандыру компаниясы шығынды өтейтіні белгілі болады. Жол патрульдік полиция қызметінің полицейлері Қаратау ауданында арнайы рейдтік іс-шара ұйымдастырды. Бір сағаттық рейд барысында ондаған әкімшілік құқық бұзушылықтары анықталған. Оның ішінде жол ережелерінің бұзуынан бастап, нөлдік төзімділікке дейін. Мысалы, мына BMW көлігінің жүргізушісі әкімшілік кодекстің 593-ші бабын бұзып отыр. 1 мамыр 31 мамыр аралығында біздің қалада мына абайлаңыз балалар деген іс-шара жүріп отыр. Бұл себепті анау кішкентай жасөспірім балдарды өзінің арнайы орнына отырғызды. Бұл азаматқа әкімшілік хаттама толтырылды. Көп ұзамай Бәйдібек би көшесінде полицейлер және де бір нөлдік төзімділік бойынша бұзушылық жасаған жүк көлік жүргізушіні анықтады. Осы жайт бойынша да әкімшілік жаза қарастырылған. Жол патрульдік полициясының Қаратау ауданы бойынша рейдтік шара өтті. Рейдтік шарада нөлдік төзімділік бойынша КамАЗ автокөлігі тоқтатылды. Үстінде палаткасы болмауына байланысты әкімшілік кодексінің 593 бабының 1-ші тармағымен хаттама толтырып берді. Келесі 10 минут ішінде жол ережесін бұзған және бір көлік жүргізуші анықталды. Lexus көлігінің жас жүргізушісі көліктің терезелерін қара жапқыштармен орнатқан екен. Ол да әкімшілік бұзушылықтар қатарына жатады. Сондықтан да осы азамат әкімшілік кодексінің 595-ші бабын бұзған. Әрбір толтырылған хаттамаға әкімшілік бұзушылықтар жасағандар 5 айлық есептік көрсеткіштен жоғары айыппұл төлейтін болады. Бір сағат ішінде полицейлер 100 000 теңгеден астам қаржыға хаттама толтырды. Алабай аудандық полиция бөлімінің ювеналды полиция инспекторлары әкімшілік қызметкерлерімен бірге түнгі уақытта жасөспірімдерді ата-анасы жүрген жасөспірімдерді анықтау барысында арнайы рейдтік іс-шара ұйымдастырды. Осы рейдтік іс-шара түнгі 22:00-ден басталды. Дәл осы уақытта жасөспірімдер ата-анасыз көшеде жалғыз өздері болмауы тиіс. Осындай бір рейд барысында Темірлан тас жолында орналасқан Game Zone ойынханасында 16 жастағы жасөспірім анықталды. Ол Қазығұрт ауданының тұрғыны екен. Ойынхана әкімшісінің айтуынша, бұл жасөспірім ағасымен бірге болған және түнгі уақытта тек ата-анасымен болу керектігін білмеген екен. Ну я видел тоже, ну там они сказали то, что брат рядом сидит. Ну а то, что брат не пойдет, это... Я не знал. Не знал? Ол ағасымен келген болады. Мен негізінен түнгі уақытта ата-анасымен міндет түрде болу керектігін білген жоқпын. Егер білгенде, мен екеуін де кіргізбес едім. Алғаш рет болып отыр, мен білгенім жоқ. Сонымен қатар ойынхана әкімшілігіне де әкімшілік хаттама толтырылды. Полицейлер қызметкерлерінің айтуынша, мұндай хаттама осы ойынханада алғаш рет толтырылып отырылған жоқ. Сонымен қатар әкімшілік хаттама бойынша ойынхана әкімшілігі үлкен айыппұл төлейтін болады. Түнгі рейдтік іс-шарасы ұйымдастырылып отыр. Мына көріп отырсыздар, осының нәтижесінде Абай аудандық ішкі істер полиция бөлімі жергілікті полиция қызметінің ювеналды полиция тобымен бірге Тамерлан тас жолының бойындағы Game Zone деген интернет клубына келіп отырып, бұл жерде 16 жасар бала анықталып отыр. Қазір микрорайон жайлау 16-шы мектептің оқушысы және ішкі істер органдары тарапынан интернет клубтың хозяйіне, баланың ата-анасына айыппұл хаттамалар толтырылуда. Жалпы осындай рейдтік іс-шаралар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Егер де балалар жазғы демалысқа кеткенімен де ешқандай жағдай өзгермейді. Заң демалыс күндері де істейтін болады. Сондықтан да жазғы демалыста ата-аналар өз балаларымен бірге болуы шарт. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.